Кім шығады біздің келесіде? Ешкім болмау. Қалжанға машина енді көрсетіп да? Мен де болса шымаке. Ойнатпайтын едім. Негізі, иә. Білетін машина. Просто мол екеуміз таласып қалмайық дедім да, иә. Оқырмандарымызға бұйырсын деп отыр, құдай қаласа. Қалай брат? Нихуё. Иә? Жоқ, слишком жерім. Сындым. Боқтауға бола ма мәке? Боқтауға болады. Пиздес қой мынау. Шүкір құдайға, көз тиіп кетпесін деймін. Қаранда бір ошибка жоқ ше. Мынау ручник қой, міне ручникке дейін сыйып, даже семейді міне. Ручникке дейін сыйып. Ручник. Мынаған таңғалды ғой көбісі ше. Мен өзім қатты түсінбегеннен кейін ба, мынандайларына таңғалды ғой. Мына багаждың ашқан кезде, ол ладоға астын ашсайсың. Астын ашып көрсейсің міне. Көрш. Оның астын ашсай? Оның астын ашсайсың. Ашсай? Кім? Шет деген нәрсені атын білмей ғой. Бір апта болған сияқты андай салоннан шыққанда ше. Ма? Мынандай, мен мынандай баллон тұратын жерді көрмегенмін, запасып тұрады. Мынандай тұр ғой, завод. Че там не дейсіз Қалеке, мен көріп қатты таңғалдым ше. Жоқ, жақсы екен. Өте қатты ғой. Шынымен. Не? Дауысын естісіз ба? Мотормен. Маңғасы? Заводтың есі тұр ғой. Мэрстен біле машина ба? Осыдан біледі екен. На заводтан тұр ғой оларды же. Еще мынаған таңғалды ғой, кілт тимеген деді мынаған. Болттарына, гайкілеріне кілт тимеген, қара. Қарасай, заводтан осылай шыққан міне. Көбісі айтады да заводтан ақ каман шықпаған дейді, шыққан. Көбісі шықпаған деп отыр да, білмейтіндер да, может. Қарасай, бай, там заводский Мерседес болып тұр ғой. Бай, өте шықты. Бай, біз қатыса қоймыз, е? Біз қатыса алмаймыз осы. Туысқандарға айтатын ойнатамыз енді, құдай қаласа, осы действительно балалар міне қалжан көріп жатыр ғой. Балдан бауырымызда көріп жатыр осы тұрғанда. Жоқ, мен риза болған. Сенген жоқпыз дейді да. Датауы мынандай болып сақталу дейді машинаның дейді да. Просто шок болды олар. Ең бірінші болып көрген мен ғой. Айттым ғой мен сол кезде. Мен капоттың астын түсінбеймін ғой. И олар бірден келіп капоттың астын ашады ғой. Аттай сразу ема дейді ғой. Land Rover вообще бір өмірінде удар көрмеген машина екен ше. Құдайға шүкір дедім мен де. Аман есен аманатқа қиянат жасамай, оқырмандарым біреуін тапсырсам екен дедім. Ниетім мен де Аллаға қаласа. Қандай ғой бұл? Просто машина емес та бұл. Ол абырой кәдімгі мына мін жүру ше. Иә, десек. Любой светофор жаныңа қарамайсың деп ше. Жоқ, мен ше Құдай айтайын ше, біреу мақтанған өте, алды мен саған бараттым ғой. Қаншама адам тоқтайды, жігіттер ше, тоқтайды да. Машина қарайды, орыс кісілерді ше қарап. Бәлем, брат, типа машина, қолмен бүйтіп көрсетіп, бля, машина, просто машина, бля, молодец деп ше. Қайттан отыр ғой. Сәл тәкаппарлық береді екен. Опа. Кішкене бүйтіп андай заправкаға ше түспей ше ауыстырып өздерің. Мынау қалжанға мынаны көрсетіп едік қой біз. Осы ғой ұстап айтқанымыз. Присоска? Присоска дейді ғой, біз присоска жүрік қой бәріміз. Бетсең жабылатын машина ма? Тартып алды өзі. Кавандарда да бар ма? 97 жылғы машинада осындай тема бар ғой. Тартып алады ғой присоска ше. Жоқ, слишком болды. В общем, мынандай Қазақстанда бұндай машина қалды ма екен дейді, менде ой ғой, шынымды айтайын ше. Енді біреулер бар дейді, бірақ енді мен көзбен көрмегеннен кейін маған данный момент осы машина ғана жақты. Коллекция бір-ақ штук қалған ше. Мен өзім ойымша ол. Бірақ асыра сілтеп мақтанған емес. Просто действительно мынандай состояние машина мен қазір ғана көріп тұрмын ше. И то оны құдайға шүкір мен мініп тұрмын ше. Ана ұмытып кетпейік. Ұтып алған адам жанына жабыстырып жүреді деп еді. Сразу соны ұмытып кетпейік. Құдай қаласа, сразу алдан айтып қойып жатыр. Оқырмандар енді бұйыртса, сіздер енді араларыңызда қазақтың жандар болса, осы кабанды ұтып алған жан алдын ала айтып қойып жатыр. Құдай қаласа, хотя бір ай немесе 2 ай біздің МОК-тың ашқан өзінің мектебі бар, Роксфорд дейтін, білесіздер ғой. Сол Роксфорд скулды құдай қаласа сыртынан наклейкасын өзіміз жабыстырып береміз. Ол ешқандай із қалмайды. Ешқандай із қалмайды, уайымдай қойыңыздар. Жазып береміз сыртынан Роксфорд скул деп. Соны хотя бір ай, 2 ай, хотя бы от души біздің командадан жалпы медетті қолдаймын деген жандар болса. Бір-екі комментарий оқып қалдым. Осы кабанды ұтып алсам, МОК қызығып қалды, Элантрасын ауысып жіберемін соңында. Ондай болса, действительно. МОК-тың өзіне кабанды беріп кетемін де, Элантрасын алып кете беремін, алғысы келіп қалды ғой дейді. Ондай шынымен де болса, соны жазған жігіттер ұтып алсыншы. Бұйырсын, құдай қаласа, Алланың қалауымен енді Алла кімді қалайды, соған бұйырады ғой, құдай қаласа. Сол,
бұйыртса сәттілігінде бұйыртса бастаймыз. Үште плов жасалатынымыз бар. Өйтіп қазіргі заманда әйелдеріміз жасамайды. Мамаларымыз жасайды. Өзіміздің әйелімізге жауап берейік. Түнде әйеліңе келіп үште дос балаларыңды тамақ істе десең, істемейді. Абай, правда, дубак. Дубак же нормально, тем более у вас в салоне 300. Мынау барат, мен нормально. Отыр ғой. Виктор, улыбаемся и машем. Алла. брат? Машина кетіп қалды ма не? Ана баллон жарылып қапты. Баллоны кетіп тұр ма? Иә. Сен жүрсей, брат. Қайда? Жүрсей, айтам. Тұрсай. Баллон жарылып қойды. Сол жүр қазір. Иә? Ол шешеміз. Брат, осы... Әдемі ғой, бірақ баллон жарылып жатыр еді машинаның. Бля, баллон дейсің ба? Иә. Мынадан әлжек жүрсең, брат, ыстық тамақтар бар, палау, солар жақсы сояққа барып киініп алсай сен. Ой, білем. Құрметті алматылықтар, бәріңе көрінді ба негізі бүгін? Мен жынды болайын деген ба? Ғой кәдімгі. Қайығында тұрады жаңа. Міне көріп тұрсыздар ғой.